Жедел хабар. Ассалаумағалейкум, арнамыздың құрметті көрермендері. Егер сізді тәулік бойы берілетін ең соңғы хабарлар қызықтырса, онда видеороликті соңына дейін көрулеріңізді, арнамызға тіркеліп, видео астындағы бар жоғы бір дана лайк түймесін баса кетулеріңізді сұраймыз. Онда бастадық. Астанада алғаш рет супер әже байқауы өтті. Конкурста 63 жастан 76 жасқа дейінгі 10 зейнеткер бақ сынады. Әжелер визит карточкасы таланттар мен аспаздық шеберлік байқауына, сондай-ақ дефиле шоуына қатысты. Таланттар байқауында қатысушылар халық биін билеп, вокалдық шеберлігін көрсетіп, авторлық өлеңін айтты. Байқау қорытындысы бойынша 50 жылдық тәжірибесі бар мұғалім, ансамбль әншісі Күлпаш Қалқабекова жеңімпаз атанды. Оған тәжбен 100 мың теңгелік сертификат табысталды. Жеңімпаз әже 76 жаста, 6 немересі бар. Ұйымдастырушылар мен қатысушыларға осындай байқау үшін көп рахмет. Мен оларға жеңімпазды таңдау қиын болғанын білемін. Біз бәріміз белсенді, көңілді әйелдерміз. Мысалы, мен қазір ансамбльде ән айтамын, би үйірмесіне барамын. Мен барлық ата әжеді үйде отырмауға және өмір сүруге шақырамын, дейді Күлпаш Қалқабекова. Байқауға қатысқан барлық әжеге номинация берілді. Егер сізді осы және басқа да хабарлар қызықтырса, онда арнамызға тіркеле өтіңіздер. Сау саламат болыңыздар.